Теміртауда өткен Нұр Отан партиясының жастар форумында жаңа саяси доктрина жобасы қаралды. Оған Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек, қоғам және саясат қайраткерлері, жастар ұйымдарының өкілдері, студенттер қатысты. Саяси маңызды құжатта партия тұғырнамасы мен басты мұраттары нақтыланбақ. Нұрлы болашақ жолында деп аталатын саяси доктрина ел бірлігін, тәуелсіздігін нығайтуға бағытталған. Доктринаның негізгі мақсаты халқымызды, елімізді, жастарды біріктіріп барып, біз болашақта осы қойған мақсаттарға қалай жетеміз, оны қалай орындаймыз, біз өзіміздің өмірімізді, өзіміздің тағдырымызды қалай өзгертеміз деген сұрақтарға жауап беруіміз керек. Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасары Бауыржан Байбек сондай-ақ бүгін жергілікті партияның бастаушы ұйымдары мүшелерімен кездесті.